Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай әдемі жұлдызша тоқимыз. Бұл жұлдызша негізінде 3 бөлімнен тұрады, яғни 3 мастер-класстан. Бірінші мастер-класста осы жұлдызшаның мына жарты бөлігін тоқитын боламыз. Одан соң ары қарай сол жұлдыздың екіншісінде ары қарай жалғастырып, үшінші мастер-класста барлығын бірге қосып, ішіне мақтасын қосып, мынандай жібін тағатын боламыз. Бұндай жіп жоқ десеңіздер, арнайы магазиндерде сатылады. Болмаса жай ғана жіп салсаңыздар болады, болмаса лескада тақсаңыздар болады, яғни қолда бармен жасай берсеңіздер болады. Қара түсті бисер, одан соң мынандай көк түсті бисер және мынадай молочный секілді осындай түсті бисермен тоқимын. Ақ түсті бисер қолдансаңыздар да болады. Міндетті түрде көк түсті емес, басқа түстерден де өздеріңіз таңдап алсаңыздар болады. Және лескада тоқимын, одан соң бисердің иінесі. Дайын болсаңыздар бастайық. Достар, мінекей иінемізді сабақтап алдық. Жіп-жіппен барынша ұзынғырақ қылып алсаңыздар жақсы. Ең алдымен бізге 4 қара бисер алу керек. 4 бисер алдық, мінекей. Осыны жіптің соңына қарай алып келеміз. Осынша жіп қалса жеткілікті. Енді төменнен жоғары қарай иінемен өтіп шығамыз. Енді осылайынан байлаймыз. 2-3 жіпке байласаңыздар жеткілікті. 1, 2 қатырақ тартып байлаңыздар. Және 3 байладық. Енді иінемен бірінші бисер, қара бисерден өткіземіз. Неге осындай квадрат 4 бұрыш пайда болу керек. Одан соң 2 жаңағы розовый түсті бисер аламыз. 2 бисер алдық, міне. Енді иінеміз мынау бисерден шығып тұр. Енді жандағы бисерден өтеміз. Мынаны дұрыстап қоямыз. Енді тағы да бұл бізде екінші қатары жүріп жатыр. Тағы да 2 бисер аламыз. Қара бисерден өтеміз, дұрыстаймыз, тартамыз. Тартып тұрыңыздар міндетті түрде. Енді тағы 2 қара бисер аламыз. 2 розовый бисер аламыз, қара бисерден өткіземіз. Тартамыз. Енді 2 розовый аламыз тағы да. Одан соң мынау қарадан өтеміз. Қарадан өттік, одан соң мынау екінші қатардағы бірінші розовыйдан өтеміз. Тартамыз. Дұрыстап түзетіп қоямыз бәрін. Міне осындай болып шығу керек. Одан соң бізде 2 көк аламыз. 2 көк түсті бисер. 2 көк алдық. Енді мынау екінші ақтан өтеміз. Одан соң дұрыстап аламыз. Сосын 1 ақ бисер аламыз. Мына ақтан өткіземіз. Одан соң 2 көк аламыз. 2 көк алдық. Енді мына қасындағы екінші ақтан өткіземіз. Тартамыз. Одан соң тағы 1 ақ аламыз. Ақ деппін ғой, розовый түсті. Мынау бірінші розовыйдан өтеміз. Одан соң 2 көк аламыз. 2 көк түсті бисер алдық. Мына екінші розовыйдан өтеміз.
Одан соң бізде бір розовый жүреді. Бір розовый алдық. Бірінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң екі көкті алдық. Екінші розовыйдан өткіземіз. Енді осымен үшінші қатар бітеді. Бір розовый аламыз. Мынау розовыйдан және мына көктен екеуінен қатар өткізіп шығамыз. Розовыйдан өттік, енді көктен өткіземіз. Тартамыз. Мінекей осындай болып шықты. Мынау жіпті әзірге кеспейсіздер, осы күйде тұра береді. Ал енді біз төртінші қатарды бастаймыз. Ол үшін бізге екі қара бисер алу керек. Екі қара бисер алдым. Мына екінші көктен өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі көк бисер жүреді. Яғни бір көк аламыз, мына ақтан өткіземіз. Мына тұрған. Үшінші қатардағы ақтан өтеміз. Одан соң тағы бір көк аламыз. Мына көктен өткіземіз. Бірінші көктен. Одан соң екі қара бисер жүреді тағы да. Екі қара алдық. Екінші көктен өткіземіз. Одан соң қатарынан екі көк бисер жүреді. Бірінші көк, розовыйдан өткіземіз. Одан соң тағы бір көк аламыз. Көктен өткіземіз. Одан соң бізде екі қара бисер жүреді. Екі қара бисер алдық. Екінші көктен өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі көк бисер жүреді. Бірінші көк, розовыйдан өткіземіз. Қаттырақ тартып отырыңыздар. Тағы да екінші көк аламыз. Бірінші көктен өткіземіз. Одан соң бізде екі қара бисер алдық. Екінші көктен өткіземіз. Одан соң қатарынан екі көк жүреді. Осымен біздің төртінші қатарымыз бітеді. Бірінші көк, розовыйдан өткіземіз. Тартамыз. Одан соң тағы бір көк аламыз. Енді төртінші қатар бітетіндіктен біз бір көктен және қарадан екеуінен қатарынан өтіп шығамыз. Сонымен төртінші қатар бізде осымен бітеді. Тартамыз. Енді бесінші қатарды бастаймыз. Ол үшін бізге екі көк түсті бисер алу керек. Екі көк бисер алдық. Енді мына екінші қарадан өткіземіз. Дұрыстап түзейміз. Одан соң бізге бір қара бисер қажет. Бір қара бисер аламыз. Мына көктен өткіземіз. Одан соң бір көк бисер аламыз. Мына көктен өткіземіз. Одан соң тағы бір қара аламыз. Бір қара бисер аламыз. Мына қарадан өткіземіз. Одан соң біз екі көк аламыз тағы да. Екі көк бисер алдық. Екінші қарадан өткіземіз. Тартамыз, түзейміз. Одан соң бізде бір қара жүреді. Мына көктен өткіземіз. Өткіздік. Енді бір көк аламыз. Көктен өткіземіз. Мына көктен. Одан соң тағы бір қара аламыз. Қара
қашадан өткіземіз. Одан бізде екі көк жүреді. Яғни екі көк бисер аламыз, мына екінші қарадан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара жүреді. Бір қара бисер алдық, мына көк бисерден өткіземіз. Одан соң бір көк бисер аламыз. Мына екінші көк бисерден өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз. Бір қара бисер аламыз. Мына қара бисерден өткіземіз. Енді тағы екі көк бисер аламыз. Екі көк бисер алдық. Мынау екінші қара бисерден өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз. Мына көктен өткіземіз. Тартамыз. Одан соң бір көк бисер аламыз. Мына көктен өткіземіз. Мына көктен өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз. Мына екі бірінші қарадан және көктен екеуінен қатарынан өткіземіз. Осының біздің 5-ші қатар аяқталады. 6-шы қатарды бастаймыз енді. Бізде қарап отырсаңыздар, кішкене майысты. Осындай болу керек. Енді бізде 6-шы қатар басталды. Ол үшін екі розовый алу керек. Екі розовый алдық. Енді мына екінші көктен өткіземіз. Одан соң бір көк аламыз. Бисер аламыз, қарадан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан екі қара бисер жүреді. Яғни бір-бірден. Бір қара бисер аламыз. Мына көктен өткіземіз. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Тағы бір қара бисер аламыз. Мына қарадан өткіземіз. Одан соң бір көк аламыз. Мына көктен өткіземіз. Сосын екі ақ бисер аламыз. Мына екінші көктен өткіземіз жанындағы. Түзеп қоямыз. Сосын бізде бір көк бисер қарадан өткіземіз. Енді екі қара бисер қатарынан жүреді. Бірінші қара көктен өткіземіз. Екінші қара. Кейін қара бисерден өтеміз. Одан соң бір көк бисер көктен өткіземіз. Сосын бізде екі ақты алдық, екінші көктен өткіземіз. Одан соң бізде бір көк қарадан өткіземіз. Одан соң қатарынан екі қара бисер жүреді. Бір-бірден бірінші қара көктен өткіземіз. Одан соң екінші қарадан өткіземіз. Сосын бір көк бисер көктен өткіземіз. Сосын екі розовый бисер аламыз. Кейін екінші көктен өткіземіз. Сосын бір көк қарадан өткіземіз. Қатарынан екі қара бисер жүреді. Бірінші қара көктен өткіземіз. Екінші қара бисерден өткіземіз. Одан соң бір көк бисер. Мына көктен және розовый бисерден екеуінен қатарынан өткіземіз. Осымен 6-шы қатарымыз
бізде аяқталады. Ал енді осындай болып шығады. Енді 7-ші қатарды бастаймыз. Ол үшін бізге 2 розовый бисер аламыз. 2-ші розовыйдан өткіземіз, түзейміз. Одан соң тағы бір розовый бисер аламыз. Көк бисерден өткіземіз. Қатар басталатын. Тартамыз. Сосын бір көк бисер аламыз. Бір көк бисер алды, қара бисерден өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисерден өткіземіз. Бисерді өткіздік. Енді бізге бір көк алу керек. Көк бисерден өткіземіз. Одан соң бізде тағы бір қара бисер. Бір қара бисер алдық. Мынау розовыйдан өткіземіз, бірінші розовыйдан. Тартамыз. Енді біз 2 розовый бисер аламыз. 2-ші розовыйдан өткіземіз, міне. Сосын бізде бір қара бисер. Бір қара бисер алдық. Мына бірінші көк бисерден өткіземіз. Одан соң бізде бір көк түсті бисер, қара бисерден өтеміз. Сосын бір қара бисер. Қарадан өткіземіз. Сосын бір көк бисер, көктен өткіземіз. Сосын бір розовый түсті бисер аламыз. Розовыйдан өткіземіз. Одан соң 2 розовый аламыз. 2-ші розовыйдан өткіземіз. Түзеп қоямыз, түзейміз. Сосын бір розовый аламыз. Мына көктен өткіземіз. Тартамыз. Сосын бізде бір көк бисер аламыз. Мына қарадан өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз. Мынау қара бисерден өткіземіз. Одан тағы бір көк аламыз. Көктен өткіземіз. Одан соң соңғы қара бисер аламыз. Мынау розовый бисерден өткіземіз. Одан соң 2 розовый аламыз. Мына 2-ші розовыйдан өткіземіз. Сосын бір қара түсті бір бисер аламыз. Көктен өткіземіз. Одан соң бір көк түсті аламыз. Қарадан өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз. Бір қара бисер алдық. Қарадан өткіземіз. Одан соң бір көк аламыз. Көктен өткіземіз. Сосын бір розовый түсті бисер аламыз. Мына 2 қатар тұрған розовыйдан өтеміз. Сонымен бізде 7-ші қатар аяқталады. Міне осындай болып шығады. Ал енді 8-ші қатарды бастаймыз. Ол үшін бізге 2 розовый бисер алу керек. 2-ші розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан 2 розовый жүреді. Яғни бір-бірден бір розовый аламыз. Мынау розовыйдан өткіземіз. Одан соң тағы бір розовый аламыз. Мына көктен өткіземіз. Сосын бізде 2 қатарынан көк жүреді. Бірінші көк, қарадан өткіземіз. 2-ші көк, мына көктен өткіземіз. Сосын бізде қатарынан тағы 2 розовый бисер жүреді. Бірінші розовый, қарадан өткіземіз. Одан соң 2-ші розовый,
екінші розовый. Мынау розовыйдан өткіземіз. Сосын бізде екі розовый аламыз. Екінші розовыйдан өткіземіз. Енді бізде қатарынан екі ақ розовый бисер жүреді. Бірінші розовый қарадан өткіземіз. Одан соң екінші розовый көктен өткіземіз. Енді екі көк жүреді қатарынан. Бірінші көк қарадан өткіземіз. Одан соң екінші көк, мына көктен өткіземіз. Енді қатарынан екі ақ бисер. Екі қатарынан екі розовый. Мен шатастым. Бірінші розовый және де екінші розовый. Мынау розовыйдан өткіземіз. Енді екі розовый бисер аламыз. Екінші розовыйдан өткіземіз. Сосын бізде қатарынан екі розовый бисер жүреді. Яғни бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мына көктен өткіземіз. Одан соң бізде екі көк бисер жүреді, қарадан өткіземіз. Одан соң екінші көкті аламыз, мына көктен өткіземіз. Енді қатарынан екі розовый бисер. Бірінші розовый, қарадан өткіземіз. Екінші розовый, бірінші розовыйдан өткіземіз. Енді екі розовый аламыз. Екінші розовыйдан өтеміз. Одан соң бізде қатарынан екі розовый жүреді. Бірінші розовый қарадан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мына көктен өткіземіз. Одан соң екі көк жүреді. Одан соң екі көк, яғни бірінші көк аламыз, қарадан өткіземіз. Одан соң екінші көк, көктен өткіземіз. Одан соң қатарынан екі ақ жүреді. Бірінші розовый жүреді. Бірінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый, мына екі қатарынан тұрған розовыйдан өткіземіз. Сонымен бізде 8-ші қатар аяқталады. Осындай болып шығады. Енді біз 9-ші қатарды бастаймыз. Ол үшін бізге екі розовый керек. Екі розовый бисер аламыз, яғни. Екі розовый алдық, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң қатарынан бізде 3 розовый жүреді бір-бірден, яғни бірінші розовыйдан өтеміз. Екінші розовый, мына розовыйдан өтеміз. Одан соң үшінші розовый, мына көктен өткіземіз. Одан соң бізде бір көк бисер жүреді, көктен өткіземіз. Одан соң бір розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бір қара түсті бисер жүреді бұл жерде. Бір қара бисер аламыз. Мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде тағы бір розовый бисер жүреді. Бір розовый аламыз. Мынау розовыйдан өткіземіз бірінші. Одан соң екі розовый аламыз. Екі розовый алдық. Екінші розовыйдан өтеміз. Түзейміз. Енді бір розовый аламыз. Бірінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара бисер жүреді. Яғни бір қара бисер аламыз. Бір қара бисер алдық, мына розовыйдан өткіземіз. Бір қара бисер алдық, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бір розовый аламыз, мына көктен өткіземіз.
Одан соң бір көк бисер аламыз. Мына көктен өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан 3 розовый жүреді, яғни бір-бірден. Бірінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Екінші розовый, мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң үшінші розовый. Мына розовыйдан өткіземіз, тартамыз. Енді 2 розовый аламыз. 2 розовый алдық, екінші розовыйдан өткіземіз. Тартамыз. Енді қатарынан 3 розовый жүреді. Бірінші розовыйдан өтеміз. Екінші розовый. Мына розовыйдан өтеміз. Одан соң үшінші розовый. Мына көктен өткіземіз. Одан соң бізде бір көк түсті. Мына көктен өткіземіз. Одан соң тағы бір розовый аламыз. Мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң бір қара бисер аламыз. Мына розовыйдан өткіземіз. Сосын бір розовый аламыз. Мына розовыйдан өткіземіз. Енді бізге 2 розовый алу керек. 2 розовый алдық. Мына екінші розовыйдан өткіземіз. Тартамыз. Енді бізге бір розовый алу керек. Бір розовый алдық. Бірінші розовыйдан өткіздік. Енді бір қара аламыз. Мынау розовыйдан өткіземіз. Одан соң тағы да бір розовый аламыз осы жерде. Мына көктен өткіземіз. Одан соң бізде бір көк жүреді. Бір көк алдық. Мына көктен өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан 3 розовый бисер жүреді, яғни бір-бірден. Бірінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң екінші розовый. Екінші розовый. Және үшінші розовыйды аламыз. Мына осымен 9-шы қатар бітеді. Мына 2 розовыйдан өтеміз. Енді бізде 10-шы қатар басталады. Ол үшін бізге 2 розовый алу керек. 2 розовый бисер алдық. Мына екінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде қатарынан 2 розовый жүреді, яғни бір-бірден. Бір розовый аламыз. Мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң тағы бір розовый аламыз. Мына екінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң бізде бір қара түсті бисер. Мына розовыйдан өткіземіз. Бізде одан соң 5 қатарынан 5 розовый жүреді. Бір-бірден, яғни бірінші розовый. Мына көктен өткіземіз. Одан соң екінші розовый. Мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң үшінші розовый. Қарадан өткіземіз. Одан соң 4-ші розовый. Мына розовыйдан өткіземіз. Одан соң 5-ші розовый. Мына розовыйдан өткіземіз. Тартамыз. Менде жіп қысқарып келе жатыр. Одан соң бізде 2 розовый аламыз. Мына розовыйдан өткіземіз. Қасындағы екінші розовыйдан. Одан соң бізде қатарынан 5 розовый жүреді. Бірінші розовый.
екінші розовый қарадан өтеміз. Одан соң үшінші розовыйдан өтеміз. Одан соң төртінші розовый көктен өтеміз мұны. Одан соң бесінші розовыйдан өткіземіз. Одан соң бір қара бисер. Бір қара аламыз. Мынау розовыйдан өткіземіз. Одан соң қатарынан бізде екі розовый жүреді. Бірінші розовыйдан өтеміз. Одан соң екінші мынау розовыйдан өткіземіз. Қарап отырсаңыздар, менде жіп өте қысқарып қалды. Енді сіздерге қалай осы жіпті сабақтауды көрсетемін. Ол үшін мына қасында тұрған розовыйдан өтіп, бисерлерден осылайынан өтіп шығамыз. Шатасып қалмаңыздар, мінеки біз мына жерден тоқтаған етіміз. Қазір осы жерден бастап ары қарай жалғастырамыз. Қай жерден тоқтағандарыңызды шатасып қалмаңыздар. Мінеки осылайынан бисерлерден өткізіп шығамыз. Ешқандай ортасында бисерлер қалмауы керек. Ой. Қара бисерін өте алмады, қара бисерден. Енді көк бисерден өтіп, осылайынан өтіп шығамыз. Шатасып қалмаңыздар, біз мына жерден шыққанбыз жаңа. Осы жерден жұмысты аяқтаған едіміз. Енді сол жерден қазір жалғастырамыз жұмысымызды, инемізді қайтадан ұзын қылып жібімізді аламыз, сабақтап аламыз да. Жалғастырамыз. Осылай өтіп шығамыз. Енді кесіп тастасақ болады. Қайшыны алып, қайшымен түбінен кесіп тастаймыз осылай. Міне біз мына жерден тоқтаған етіміз. Қазір осы жерден ары қарай жалғастырамыз.